Сәлем, достар! Бүгін Термомиксте пайдалы әрі сергітетін смузи дайындаймыз. Қияр, ақжелкен, лимон – денсаулыққа пайдалы керемет комбинация. Кеттік! Қиярды ірі бөліктерге кесіп, Термомикс ыдысына саламыз. Лимон, әрі қарай ақжелкен, мұз қоссаңыз да болады. 15 секунд 9 жылдамдықта майдалап аламыз. Дайын болды. Әрі қарай су қосып, 1 минут 9 жылдамдықта дайындаймыз. Смузи дайын. Міне, 1-2 минутта табиғи сергіткіш сусын дайын. Қараңыздаршы, қандай әдемі түс! Бұл смузи ағзаны сергітіп, дәрумендермен байытады. Жеңіл әрі пайдалы. Осындай смузи жасап көрдіңіздер ма? Пікір жазып кетіңіз, лайк басып, каналға жазылуды ұмытпаңыз.